Жоқ, мен айтам. Хей, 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 ассалямуалейкум. Сіздермен бірге мен, Флэш, және мен қасымда Даник. Хей, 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 қалайсыңдар? Достар, бүгін біз паркур өтеміз, яғни мынандай паркур, анау жаққа дейін созылатын паркур. Сосын Жарық қылып жүрші. Кім ұтады, сосын ана жаққа, мына артымызға барып тұрады. Ал бастаймыз. Ал достар, біз бастаймыз. Кеттік, ал бастай берейік. Бастай берейік. Хей. Кеттік, бастай берейік. Ойбай. Қайтып сол іштен шығамыз, достар. Бір жаман жері. Түссең ана жақтан қайтадан шығасың, айттым әне. Достар, даусымыз жай шығып жатса ренжімеңіздер. Ал достар, жалғастырамыз. Анау ойнай алмайды, әйтеуір паркурды. Скилл тест қой, GTA 5 сияқты. Скилл тест. Мен жақындап қалдым уже. Черт. Уай, мен де түсіп кеттім. Достар, көрдіңіздер ме? Жетпей қалдым мен. Мә, күтпей қалғанда секіріп кетесің ғой. Бірге паркур өтіп жатқан бірінші рет қой бұл. Екеуміз де. Ой, секіре алмай қалдым. Тез, тез. Түсіп келе жатқаным ғой. Мен ұтамын ғой сіз. Ой, өлдім. А, ана жаққа алыс екен. Ой, мен Иә. жетпей қалдым даже. Алыс жерлер. Мә, жеттім екінші турға. Стоп. Да, күтші. Кетті, ондай жоқ. Ана жерге. Мә, мына чекпоинт. Мә, тың қылу керек бізге, достар. Тың қылу керек. Кәне, келе жатыр ғой жай. Чекпоинт осы жерде. Ұйықтай алмайсың да бір жаман жер. Блин. Достар, Даниктің түрін қараңдар, әрең келе жатыр ғой, емә. Емә, достар, біз ұйықтап алайық, сосын жалғастырамыз мына жерге чекпоинт. Жат. Ойбай, менің үстіме жатсың ғой сен. Ал достар, біз ұйықтап тұрдық, енді келесі жалғастырамыз. Мына мешекті құрттым ғой. Емә. Емә, мынау қиындау шамалы енді. Емә, күтпей қалып едім, түсіп кеттім. Е, жеттім. Сен мынау бірінші кеттің. Емә, осындай жеттер қиын. А, оңай. А, оңай екен. Ой, мәне. Мә, емә, достар. Күтті, жетейін деп қалып едім. Яй, Е. о, рахмет, рахмет. Жоқ, е, ана, яй. Эхе. Мен саған жетіп алайыншы. Ай, достар, мынау қиындау екінші уровень. Ей, мына төсектер мешать етіп тұрады екен. Иә? Уф, жеттім ау. Эй. Алыс алыс жерлер ыңғайсыз, еме? Ей, өттім. Ей, мына қиын болады уже төрт бұрыш жерде. Е, қалай міндің е, ана шетке, еме? Достар, кеттік, жалғастырамыз, мына жерге смело бүйтіп өтіп кетеміз. Еме, қараңдар. Е, мынаны қараса, е. Ой, мен өтсем ғой. Ой, еме, Маған достар, түкіресің ба? достар. Өзім. Жалғастырып кетіп барады. Жалғастырып, жалғастырып кетіп барады. Қиын екен, а, екінші уровені. Базар жоқ. Бірақ мен ше? Разработчиктері шындығын істеген екен, базар жоқ. Кеттік. Уф. Мына төсектер мешать етіп тұр да. Сол. Ой, изинен өте алмай жатыр. Ана, қиын. Е, ана төсектерді алып сындырып төсекші. Біреуін алшы. Ой. Болды. Бө. Кәне, е, алсайын алады да. Ей, өтіп жатыр мен әйтеуір. Ой, у, мен ше паркур өтпеген адамбыз ғой енді, қайтесің. Ойбай. Асықпай, сөйлемей өтсең өтесің былайша. Сөйлесең, құтырып, иә, мен сені өтіп кеттім, ә, десең, өтіп қаласың. Игма. Игма. Ема, ема, е. Игма. Oh my god, ема. Игма. Өтті, өтейін деп қалдым мен. Е, өтем, и. Давай, күтіп отырмын, ей. Е, бірақ ұрып жіберу жоқ айтпақшы. Игма, игма. Изи ғой, мынау. Бірақ түсіп кетсең ананы. Е, кел енді, ей. Ема, ана ішке қалай міндім? Нарыға, нарыға, нарыға. Давай. Ха, болды. Асып кетпек құрсын. Оңай Оңай екен былайша бірақ. Е, ана лава. О, үшінші уровень. Кеттік, мына жаққа спам болып кел. Тым болыш. Ұйықтап барған. Азанда ұйықтап алдық. Ал кеттік. Не Жалғастырамыз. қылып мынандай болып қалды? Че-то жаңбыр жауады. Ой, мына лаваны қарасаңдаршы, ұзын. Кеттік. Мына шетке міне алмай жатырық па? Ой, мен әйтеуір екіншісінде түсіп қалдым. Билейсің да төсек тұрамыз. Сол ғой. Анамды ішеді ғой. Кет шығар, ей. Ай, Мә, болмайды ғой. Е, мә, мына шетті қараңдар. Косой. Е, мә, мынау қиын ғой. Ей, мынау. Айттым ғой, қиын деп. Анаға қиын болып қалады енді шамалы. Көрдіңдер ма, достар? Секіре алмай қала бересің ана шетке дейін. Ей. Бонк. Көрдің ба қалай кетті? Е, мә. Ойбай. Игма. Стопқа келе берсең, кешіріңіздер, достар. Ой! Өте алмайсың оны? Өтем. Өтем. Секіріп кетемін, а? Ей. Ух, өттім. Не дейді? Ой, мә. Корре дейді, корре дейді. Ана өте бермін. Ой, бу, бейшере. Ой, бу. Өлуге дайындал. Мә, сен смело өтіп жатырсың. Блин. Сол ғой. Блин, ана лестница алсашы, но болмайды енді. Ей, мәйлі. Еркекпін мен. Кейде сөйлеп үйіме. Ана шет па? Көрдің бе? Көрдіңдер ме, достар, е ма? Е, мә, е, достар, шығып тұрып ұтылып қалған ба, е, мә, достар. Мә, е, мә. Не, итере бермесей? Мә. Ой, мал екенсің. Игма. Ойбай, не болып кетті құрсын. Ал, артымнан келе ғой. Өлдің ба өзі? Еді. Ойбай, мә, үндемей, үндемей қалған ғой. Не іздеймін? Әрі жалғастырамыз, әшік смело жетіп алдым. Ойлап чит. Ондай емес. Ой, мынау қиын, мынаны қараңдар, мынаны қараңдар, е, мә. Мә, е. Мынаны былай өту керек, міне. Осылай. Отырып өту керек. Мә, менікі вообще қиын ғой. Мә, мынаны қараңдар. Ше, мә, мешік, мынаны қалай өтеміз? Ух, құлап қала берімше. Ой, бу, ана шет қиын дей ме? Көресің ғой, кә. Қиын шеттер келіп жатыр ғой, атасына. Қарасай. А, достар, мына қараңдар, чатты қарасаңдаршы. Е, мә, мынасын неше рет өлгенбіз. Біреудің кровать жатыр, ана жақта шырмен. Өтпейші болмайды мынаны. Ой, у, атқа түсіп кеткен ба, жынды ғой. Ауш. Сол. Жектің ешегі. Кәләңе. Ой, бір жай секіріп қаптың ғой. Ей, нарама. Ош. Ана шетті қиын ка, көрдің бе? Мә, мынау не болып кетті? Ана шеті қиын. Жоқ. Аа! Жоқ, қиын емес. Ойбай! Е, мынау қалайсың да? А, былай қойып. Достар, мына шетке әрең дегенде жеттік. Енді қиын мына шет. Ашып қалма ана. Мына шет. Ей, жынды! Малсың ба, ей? А, телепорт істе. Телепорт істемеймін, ей, өзім барамын. Өзің барсай сол. Өлдім. Мә, мынаның өту қайда? Өзі үйреніп алғансың. Е, бірақ мынау ыңғайсыз екен. Мына шет ыңғайсыз деп шамалы. О, Мына шетті қарайын да, осы шеттері. Өттің ба? Не жыларын, не күлерін білмейсің ғой мынада. Секіре алмай да қалдым ғой мен. Чекпоинт жазу керек ау мына шетке ше негізі. Сол ғой, чекпоинт жазу керек негізі. Мына шетке келіп қазір чекпоинт жазамын мен. Спампоинт қойып алдым. Анау, уй, мен мына шеттен шығамын. Юху! Юху! Өлсем де ана жақтан шығамын десе. Айттым ғой. Көрдің ба мен қай жақтан шығғанымды? Төсекпен отырайықшы, менің челленджім бар еді. Е, мен қойып қалып едім, сонда да өліп қалған ба? Ол төсек па? Иә, төсек қойып қалдым, сонда да өліп қалдым. Төсектің үстіне түссең де өледі екен негізі. Ондай да бар ма? Мен жетпей қала бердім ше. Ал түсейік, мына төсекті алып тастайын. Ыңғай соққылады саған. Ұтыласың ғой тағы да. Блин, ше бір. А, мына шет оп оңай ғой анау. Сол ғой, бірақ анардай ана төбеге былай ше көтерілетін ыңғайсыз екен. Анау ше. Андай сүйкеніп не істейтін ше. Мә, өтініш. Е, достар, көрдіңіздер ма? Емі. Әрең. Әшке чекпоинт қойып ал, спампоинт қойып алу керек еді ғой. Мен де ше бір, ше бір. Жарысып бара жатырмын сен десең, сен өлдің. Мен хоть мына шетке чекпоинт жазып алайыншы құрсын. Мына шетке спампоинт жазып алдым, айырып. Ой, мынаны біз қазір өтпейміз ғой. Актер болса мына жақта. Е, мен қалай түсіп кеттім, е? Мен былай жер жүріппіз ғой. Сен рахат ғой ана жақтан шығу. 16-та екінші версиясында рахат ТП ана мыналарды жаза бересің. Мына шетке әрең жеткен соң ғой, еме, қалай өттім десе, спам пойнт жазып қойшы, ана шеттен, еме, мына шетке қарай. Мына шетке төсек саған салып қоя салайын, әлде былай салайын ба? Бүйтіп төсек салып ұйықтай саламыз ба? Азан атсын. Бүйтек оны бүйтеді. Ана, қойып жатыр, білмеймін не істеп жатқанын. Жалғастырамыз. Достар, жалғастырамыз, мынаны бүйтіп ашамыз. Міне әйтеуір ең төбесінде, міне, қара. Е, анау ше бірдеңе істеді, достар, мен біліп тұрмын. Айбай, еме. Айбай, жаман болды. Уф, мына жақтан шығатын. Ой, құлап қалдым. Сен ана жақта едің ғой, қалай? Аха, жетпей кеткенсің. Бүйте салайыншы. Мына шетке. Әрең дегенде жеткенсің ғой. Әйтеуір бүйтіп, үйтіп, күйтіп. Мына шетте құлап қалмайық құрсын. Мына шетке спам пойнт жазу керек еді. Е, ұшып жүргенде ақ мынаны қараңдар, достар, мына болмайды ғой. Түсі, кете бар, ей. Кет бар, ей, болмайды, кете. Иә, иә, болды. Кет бар. Исәке, шынсың ба, ей, болмайды ғой. Ай, мынау арам ғой, емі. Айбей, болмай қалды. Жаздың ба, спам пойнт? Ой, істей алмадым. Жоқ та ондай. Ай, болмай қалды. Енді секіріп кеттің, өзің өзің тұрында секіріп кеттің ғой сен. Е, мә, ондай болмайды деймін, е. Мына қараңдар, мына чет қолданып жүр. Кете бар, ей. Кет. Е, болмайды деймін, е. Жалғастырамыз. Нәшке. Алыс қой, нәшке спам пит қойып алайын ба деп ойлап тұр едім, бірақ қою керек еді. Мына былай, мына былай, мына былай, мына былай, мына былай, мына былай, мына былай. Мынау жаққа былай. Жаймен Бара тұрмын. Жаймендеп өстіп өтемін. Енді мен қазір өзім жеріме дейін барып келейін. Анау жаққа былай. Е, төсек қой. Ай, достар, ана жерге спаунпоинт қою керек еді. Ой, бұл. Достар, ана жерге жеткен, мына жерге жетіп алдым, бірақ ана жаққа жеткеннен кейін ше аяқтаймыз ана мұзға жеткен. Ей, шынды ішіп жатыр ана бірдеңе. Су. Достар, әрең дегенде жеттік. Анау тұр. Емә. Қараңыздар, достар, мынау вообще мұз. Ей, тайған атып жібереді мұз. Бүйтіп тұру керек өзі. Мынандайды кім біледі, достар? Е, епті. Ей, ауырма. Е, үлгеріп қалып жатқансың ғой. Достар, анау бірдеңе ішіп жатыр. Қарасай, не ішіп жатырмын? Мен сені көріп тұрған жоқпын. Мен де сені көріп тұрған жоқпын. Анау төсекке барып жату керек болып тұр. Ей, мен де барайын сол төсекке қарай. Е, мә, құлап қала жаздағансың ғой нарында. Мен де ш. Мен уже нарадамын, қарасай. Болмайды ғой. Ондай Шын болмайды. айтсаң. Өтірік, сен мына жақта жүрген де жоқсың, мен біліп тұрмын ғой. Жүрдім. Өтірік айтпа. Чит қолданып жатыр ана достар. Ух, еме, әрең өттік қой құрсын. Мә, мына вообще қиын ғой. Ай! Құрсын бәрі. Достар, мен мына шетке дейін жеттім және осы шетке спаун поинт қойып алдым. Және достар, келесін жалғасын көргілеріңіз келсе, мынау ұшып жүр әдейі. Келесі бөлімді көргілеріңіз келсе, осыған, Иә, жер, не, подписчик пен лайк жинасаңдаршы болды. Иә, тезірек жинап тастаңдар, достар. Ей, ауыр. Қашай. Осыған, осы видеоға 10 лайк, 10 лайк жинасаңыздар. Ей, жапшы осыны. Мен айтайын. Осыған 10 лайк жинасаңыздар, достар, сіздерге бітті. Сіздерге шығарамын, точно шығарамын. Иә, 10 лайк тезірек жинап тастаңыздар. Және каналға тіркелеміз, достар, тіркеле беріңіздер. Арғы жалғасын біз ана жақтан бастаймыз, осы жерден бастаймыз. Анау жақтан. Сосын былай анау жақтан бүйтіп, анау жаққа. Анау жаққа дейін барасыз. Ал достар, давайте.